Елімізде әскери техника мен қосалқы бөлшектерді сатып алу ережесі өзгереді. Бүгін сенат депутаттар тиісті заңға енгізілген түзетулерді мақұлдады. Құжатта қосалқы бөлшектерді сатып алу рәсімін оңалту және оларды мемлекеттік сатып алу рәсімі арқылы өткізу ұсынылған. Осылайша қару-жарақ пен әскери техниканы жедел қалпына келтіру жеңілдейді. Қазір елімізде Түркия, Қытай, Сербия және Ресейден келетін жарақтар пайдаланылады. Государственный оборонный заказ где-то. Мемлекетті қорғаныс тапсырыстарының жартысына жуығын қорғаныс өндірісті кешен орындайды. Қалғаны шетелдік тапсырыстар. Бұл бізде өндірілмейтін жоғары технологиялы өнімдер. Бір бөлігі көрші ел Ресейден де келеді, өйткені біздегі инфрақұрылым кеңес кезден келе жатыр. Ескі техникаларды жөндеу жабдықтары тек Ресейде өндіріледі.